Әдейі соны деді. Айнаға көп қарай бермеңдер. Мен де осы оқиғаны бірінші рет естігенімде дәл сендер сияқты есеңгіреп қалдым. Ей, емасыңдар, әлі тұрсыңдар ма? Е, ар жақта бар деген дерзкий болып тұр. Е, короче, тыңдаңдар. Мынандай болған. Бір баяғыда. Бүгін тағы балық қуыратын болыптық қой, а? Қойшы, қуырып жеуден шаршамадың ба? Бұл жер қараңғы ғой. Қазір сәл отырсақ көзіміз үйреніп кетеді. От жағамыз әлі. Не болды, ей? Шөп қора өртеніп жатыр. Тоқташы, өрт неден болды өзі? Е, мен қайдан білейін? Көріппен емес, пышақпен үйіп алмадың ба? Береке болсын, қыздарымыз бақытты болсын. Сол үшін алып жіберейік. Жоқ, бәке, мен ондайға қарсымын. Жоқ, еркек адам босандырған несі? Тауық ұрлаймыз ба? Ой, шын ба? Че там, кім тауығын ұрлаймыз? Адресін айтшы маған. Мен қайда білейін? Менің планым бойынша бәрі гарасана болу керек еді. Мұндай PlayStation'ның 667-сі